Адам деген әлемнің анық бағы, түсінер мұны олардың данышпаны. Әділетті болу үшін алдымен мейірбан болу керек. Көздер сөйлей алады, қуаныштан күле де жылай да алады. Көздермен естен адастыруға да жылата да аласың. Сөздермен алдауға болады, бірақ көзбен алдау мүмкін емес. Адамның көздерінде тылсым күш жатыр. Бәрін түсіндіруге болады, бірақ бәріне емес. Біреуге риясыз сену оның қолына өз еркіңмен өткір қанжар ұстатқаның. Лыпып тұрған қанжармен ол сені қорғауы да мүмкін, бауыздауы да мүмкін. Ей көңілім, сыйлық күтпе бұл заманнан қараңғы, уақыт озар барлығынан шаң қаптырып адамды. Дертің әрсәт күшейеді, ауырады тынымсыз. Күткен менен мына уақыт емдемейді жараңды. Жаста өтер, бірте-бірте кәріде өтер. Баянсыз бұл жалғанның бәрі бекер. Жаханда мәңгі жасар жан жоқ сірә. Кетеміз, кетті келер, тағы келер. Жұлынған гүл сыйлануы тиіс. Жазыла бастаған өлең аяқталуы, ал сүйікті әйелің бақытты олай болмаса, әлің жетпес тірлікті бастамауын керек. Уайым ертеңгі мәселені шешпейді, тек бүгінгі мазаны алады. Маған адамның кедейлігі емес, оның ойы мен жанының кедейлігі қынжылтады. Әрекет етпей арманға жетуді ойлау, егін екпе оны жинаумен тең. Ақымақпен достық құрып жетіспейсің, дананың берген уын қабылда. Ақымақтың қолынан алтын алма. Өмірде дана секілді сүргін келсе, екі басы қағиданы жаттап ал. Әр нәрсені жегенше аш қалған дұрыс. Әр кіммен өмір сүргенше жалғыз болған дұрыс. Жұрттың бәріне бірдей дос боламын дегендер, ешкімге де дос бола алмайды. Бөтенге шексіз сеніп қалудан сақтан, дос деп құрмет тұтып жүрген адамыңның өзі сені сатып кетуі мүмкін. Өмір сүрудің екі заңын білген адам бақытты болар. Бірі, не болса соны жей бермей, азығына талғанмен қарайтын жан. Бірі, кім болса сонымен дос болмай, айналасындағы достарын жөнімен таңдай білетін адам. Адамның санасы қаншалықты төмен болса, ол мұрнын соншалықты аспанға шүйіреді.